Рингді менингитке шалдығып, комаға түскен сарбас қайтыс болды. Дәрігерлер екі аптадан бері оның өмірін сақтап қалу үшін қажетті ем жасады. Алайда нәтиже шықпады. Жауынгер Ақтаудағы 66-56 әскери бөлімінде борышын өтеп жүрген. 26-қыркүйек күні өзін жайсыз сезінген ол әскери дәрігерге қаралған. 5 күннен кейін аса ауыр жағдайда облыстық жұқпалы аурулар ауруханасының жансақтау бөліміне жатқызылды. Сараптама қорытындысы оның іріңді менингит ауруына шалдыққанын анықтады. 14-ші қазан сағат 9:30 шамаларында жағдай өте ауыр, сарбас қайтты. Науқасты емдеуге тәжірибелі дәрігерлер тартылды, алайда өкінішке орай оны құтқаруға мүмкіндік болмады.